Облыста жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Қызылжар ауданына қарасты Налобина елді мекенінің екі тұрғыны өткен жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы несие алып өз кәсіптерін ашқан. Бірі мал шаруашылығын қолға алса, енді бірі жолаушыларды тасымалдаумен айналысуда. Толығырақ келесі бейнематериалда. Мал өсірсен қой өсір, өнімі оның көл көсір демекші. Налобина елді мекенінің тұрғыны Александр Брушкевич ауыл шаруашылығын қолдау қоры арқылы өткен жылы несие алып, Шопан ата төлінің 80 басын сатып алған. Қазір олардың саны 120-ға жеткен. Қой етін жақын маңдағы ауылдары мен Петропавл қаласына саудалап пайда көруде. Ауылды жерде тұрғандықтан мал шаруашылығын қолға алуды ойладым. Сөйтіп өткен жылы жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 3 жылға 2 миллион теңге несие рәсімдедім. Бұл ақшаға қой мен 6 бас қамбар ата төлін сатып алдым. Біртіндеп мал санын арттырудамын. Екі адамға жұмыс бердім. Енді Александр Брушкевич малдарды қыста сауға арналған орында әзірлеп жатыр. Ол үшін өз елігіндегі қашаны қайта қалыпқа келтіріп, құрылысын өзгертуде. Налобина селосында өз ісін өрге домалатып жатқандардың тағы бірі ерлі зайыпты Ткаченколар. Отағасы Алексей 3-ші топтағы мүгедек екен. Азамат жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 4 жылға 1 миллион 200 мың теңге несие рәсімдеп, жолаушылар тасымалдайтын автокөлік сатып алып, кәсіптен нәсіп тауып жатыр. Проблема была в деревне, что с перевозкой людей. Бұрындары ауылда жолаушыларды тасымалдау жағы қиын болатын. Автобустар бар, бірақ олар таңертең және кешкілік мерзімде жүреді. Кейін мен ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан несие рәсімдеп автокөлік сатып алдым. Енді Налобина Петропавл Бескөл бағытында қатынаймын. Сонымен қатар Шалғайда орналасқан Гайдукова ауылына да барамын. Уақыт өте келе Алексей Ткаченко алғашқы көлігімен тапқан ақшасын жинап, екінші машина сатып алыпты. Оны қазір әйелі Галина Ткаченко тізгіндеп, отбасылық бизнестің дамуына үлес получила права. Мен жүргізуші куәлігін алғаннан кейін екінші көліктің рөліне отырдым. Онда 6 адамға арналған орын бар. Бастапқы кезде мен рөлге енді ғана отырды деп жолаушылар қорқатын, бірақ үйреніп кетті. Аптасына 5 рет шығып тұрамын. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы басталғалы, бұл елді мекеннің жеті тұрғыны несие алып өз кәсібін ашқан екен. Жыл басынан несие алуға селолық округтің екі тұрғыны өтініш берді. Жалпы биыл 102 адам еңбекпен қамтылды. Оның ішінде 43 жұмыс орны тұрақты. Қоғамдық жұмыстарға 12 адам жөнелтілді. Алдағы уақытта да тұрғындарды еңбекпен қамтуға көмектесу бағытында істер атқарамыз. Налобина селолық округінде бүгінде 1364 адам тұрады. Оның 778-сі еңбекке жарамды. Қазіргі таңда тек 4 адам ғана жұмыссыз отыр екен. Риат Шонир, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.